Солтүстік Қазақстан облысына голландиялық Голштино Фриз тұқымды 99 ірі қара әкелінді. Бұл істі Красная Поляна ауылында алғашқы тауарлы сүт фермасын құрған шаруа Юрий Красноголовый қолға алған. Мал иесі әр басқа 840 мың теңгеден төленгенін айтады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы толығырақ. Солтүстік Қазақстан облысына сиырлар 8 күнде арнайы жүк көліктерімен жеткізілді. Жүргізушілер ауа райының қолайсыздығы біраз шаршатты дейді. Ірі қараның бұл тұқымы ауыл тұрғындарына таңсық, сондықтан оларды көруге жиналғандардың қатары көп болды. Нидерландтан Қазақстанға дейін 4000 шақырымдай жүргізушілер жолда тек қана тамақтанып, тынығуға ғана тоқтаған. Ал малдардың жем, шөп, суы тура жүк көліктерінің ішінде берілді. Шаруа Юрий Красноголовый малдың бір басына 840 мың тенге төлегенін айтады. Енді оларды күтіп баптау үшін арнайы мал фермасын салып қойыпты. Қазір бір айға карантинге жабыламыз. Барлығы дайын. Солтүстік үйренгенше шөп су береміз. Содан кейін толық азық мөлшеріне көшет. Әр малға мемлекеттен 150 мың тенге субсидия беріледі. Бұл біз үшін үлкен қолдау. Юрий туған ауылы Красная Полянада асыл тұқымды мал шаруашылығын қолға алған іскер азамат. Қазір ол 300 сауынды сиырға арналған заманауи тауарлы сүт фермасын салып жатыр. Бірінші рет осы ауылға асыл тұқым қарамал әкеліп жатыр. Осы ел үшін, жұрт үшін жұмыспен қамтылады. Қазір уақытта 25 адам жұмыс істеп жатыр. Тағы да 40 адам үміттіміз жұмыс алуға. Осы ел үшін маусым күні, жазда, қыста күні жұмыс болады осы ауылда. Голштино Фриз сүтті сиырлар. Сондықтан шаруа көктемде Голландиядан тағы 200 бас ірі қара алуды көздеп отыр. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Дмитрий Рура, Хабар 24.